Басты ақпарат арнайы жұмысын жалғастырады. Студияда Ақмарал Байғара, қайырлы күн. Бізде әлі күнге дейін моноқалаларды өркендетуге қатысты нақты ұстаным мен ортақ пікір жоқ. Екібастұзда шағын қалаларды дамыту жөніндегі кеңесте мемлекет басшысы осылай деді. Қазақстанда 89 қала бар, соның 27-сі немесе 30% моноқала. Онда 1 миллион 400 мың адам тұрады. Бұл халқымыздың 8%. Қазір шағын қалалар экономикамызды дамытуға едәуір үлес қосып отыр. Олар өндірістік өнеркәсіп өнімдерінің 40%-ке жуығын өндіреді. Моноқалалардың экономикасын әртараптандыру айрықша маңызды. Басқа да салаларды дамытып, жаңа жұмыс орындарын ашу аса өзекті мәселе, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Қазақстан халқын ревакцинациялауға кірісу керек. Мемлекет басшысы үкімет пен әкімдерге осыны тапсырды. Ал осы орайда Pfizer вакцинасы Қазақстанға 8-ші қарашадан бастап әкелінетін айтып өту керек. Алғашқы партиясында ол 2 миллион адамға салынады. Бұл туралы денсаулық сақтау вице-министрі Марат Шуранов хабарлады. Вакцина елге әкелінген бойда өңірлерге таратылады, одан соң вакциналау жұмыстары басталады. Бұл іс 15-ші қарашаға жоспарланып отыр. Жалпы бұл жолы Pfizer-дің 4 миллион дозасын әкелу көзделген. Аймақтарда екпені сақтау орындары дайын. Алғашында шетелдік вакцина әйелдер мен оқушыларға салынады. Оқушылардан басқа, ол жаңағы мен айтып кеткендей, жүктеулі әйелдер және енгізіп жатқан әйелдер және тумаларын сол кісілер ала алады және жалпы риск группаларына кіретін қызметкерлер солар бірінші этаппен жүргізілетін болады. Сонан сон басқа категорияларда 1 февральдан ақпан айынан біз қалай жасадық, сол сияқты да Pfizer вакцинасымен жасаймыз. Еліміздің 5 аймағында коронавирус жұқтырған оқушылар көбейді. Соңғы 2 аптада Павлодар, Ақмола, Маңғыстау, Түркістан мен Қызылорда облыстарында ауру көрсеткіші 1,5 есеге өсті. Бұл туралы үкімет отырысында денсаулық сақтау министрінің бірінші орынбасары хабарлады. Марат Шорановтың мәліметі бойынша, еліміздің өзге аймақтарында оқушылар арасында коронавирустың таралуы едәуір азайған. Денсаулық сақтау министрлігінің дерегі бойынша, мектептердегі ковид жұқтырған оқушылардың жалпы саны 15 мың. Атырау облысында 49 бала коронавирус жұқтырған, оның 5-і инфекциялық стационарда жатыр. Ал қалғандары үйлерінде ем қабылдауда. Өңірде соңғы тәулікте 19 адамнан коронавирус анықталды. Аудандардағы ахуал оңалып келеді. Тайта кетейік, Құрманғазы ауданындағы инфекциялық стационарда қазір 5 науқас емделіп жатыр. Ауырған адамдардың ішінде 58-і 14-ға дейінгі балдар, олардың бәрі де симптомсыз тіркеліп, амбулаторлық бақылауда болып, қазір 8 бала амбулаторлық бақылауда, қалғандар жазылып шықты. Олардың ішінде 17 жүкті әйелдер болды, олардың бәрі де облыста ауырға жеткізіп, сол жақтан неде болды, ем қабылдауда болды, мына жақта қалдырып емделген жүкті әйелдер болған жоқ. Ал ел бойынша кешелі бері 1396 адам коронавирусқа шалдыққан, Алматы қаласында 211, Елордада 110 адам індетілмегін еліккен. Солтүстік Қазақстан облысында 154, Павлодар облысында 142, ал Қарағанды облысында 129 тұрғының ПТР тесті оң нәтиже көрсеткен. Жалпы пандемия басталғалы елде 944 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Елдегі екпе науқанына келер болса, коронавирусқа қарсы вакцинаның қос дозасын салдырғандар саны 7,5 миллионнан асты, ал бірінші компонентті 8 миллион 325 мыңнан аса адам алған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирусқа қарсы Үндістанда жасалған вакцинаны төтенше жағдайда қолдану үшін мақұлдады. Аталған препарат ковидтің ауыр түріне шалдыққан науқастарды емдеп жазуда 78% тиімділігін дәлелдеген. Үндістан бұған дейін бірқатар кедей елге 66 миллионнан астам дозаны тегін таратқан және біраз мөлшерін сатқан. Өндіруші компания биылғы жылдың аяғына дейін ковакцин өндірісін 1 миллиард дозаға жеткізуді жоспарлап отыр. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, бұл вакцина дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мақұлдаған әлемдегі 7-ші препарат.
Ресейдегі Гамалея атындағы орталықтың вирусологы Александр Бутенко коронавирустың жаңа штамдары пайда болуы мүмкін екен ескертет. Оның айтуынша тұрғындардың көбі эпидемиологиялық ахуалға қатысты енгізілген қатаң карантинге қарамастан шет мемлекеттерге саяхаттай бастаған. Ал елге оралғанда инфекцияның жаңа штамдарын жұқтырып әкелуі бек мүмкін. Бұл өз кезегінде онсыз да көңіл көншітпейтін эпидахуалды одан бетер ушықтырып, денсаулық сақтау саласына салмақ түсіреді, деді вирусолог. Естеріңізге салайық, Ресейде қазанның 30-нан қарашаның 7-сіне дейін демалыс күндер деп жарияланды. Жергілікті билік бұл қадамға коронавирус індетінің таралуын тежеу үшін барды. Германияда коронавирустың 4-ші толқыны жүріп жатыр. Бұл туралы осы елдің денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір ауруханалар науқастарға лық толы. Індеттің өршуіне тұрғындардың вакцина қабылдаудағы салғырттығы себеп. Сондықтан мамандар бұл жолғы толқынды вакцина алмағандар пандемиясы деп сипаттаған. Елде ковид жұқтыру деңгейі жазға көрсеткіштен асып түскен. Тамызда күн сайын 10 мыңға дейін науқастар келсе, қарашада олардың саны 30 мыңнан асып отыр. Сондықтан Германия 3-ші дозаны салу науқанын бастады. Бірақ әзірге бустерлік компоненті халықтың 2,5% алған. Ал Қытайда коронавирустың өршуіне байланысты дер кезінде тиісті шара қабылдамаған 13 шенеунік қызметінен босатылды. Жалпы сарапшылардың пікірінше елдегі қазіргі жағдай жазда болған ахуалға қарағанда әлдеқайда қауіпті. Осыған байланысты үкімет тұрғындарды эпидахуалдың нашарлауына дайын болып, алдын ала азық-түлікпен қамдануға шақырды. Бұл жолы вирус ел өңірлерінің жартысынан көбіне тарап кетті. Салдарынан туристер жолынан қалып, Шанхайдағы Диснейлендте жаппай тестілеу өтіп жатыр. Мектептер жабылып, оқшауланған ондаған мың адам медициналық бақылауға алынды. Сарапшылардың пікірінше қазіргі жағдай жазда болатын індеттің толқынынан әлдеқайда қауіпті. Өйткені індеттің бірнеше ошағы бар. Вирус тарай бастаған орындардың көбі әлі анықталған жоқ. Үкімет тұрғындарды эпидахуалдың нашарлауына дайын болып, алдын ала азық-түлікпен қамдануға шақырды. Жергілікті ақпарат құралдары піспенан тез дайырланатын кеспе, консерві мен витаминдерден тұратын қажетті тағамдар тізімінде жариялады. Атана маған телефон соғып жағдайымды сұрады, ал мен әлі түк сатып алған жоқпын. Бұл өтірік деп ойлаймын. Қарапайым адамдарға қазір тамақта, киімде жетіп жатыр. Күн сайын елді мекендерде жаңа қызыл және сары аймақтар пайда болып жатыр. Өңірлер арасында қоғамдық көлік қатынасы қиындап кетті. Ауру жұқтыру деректері тіркелген аудандарға жүретін пойыздар саны қысқартылды. Ал егер ішінде науқастармен жақын араласқан адамдар болса, пойыз жол ортасында тоқтатылады. Сондай-ақ елде үшінші екпе салдыру науқаны жалғасып келеді. Осының арқасында билік келер жылдың жазында ұжымдық иммунитет қалыптасатынына үмітті. Клиникалық зерттеулер үшінші екпенің күшті әсер ететінін көрсетті. Тіпті екінші мен үшінші екпе арасында ұзақ үзіліс болса да, антиденелер титрін 5-10 есе көтереді. Вакциналанғаннан кейін адамда гуморалды және жасушалық иммунитет қалыптасады. Бұл лимфоциттер COVID-19 вирусын есте сақтайтынын көрсетеді. Үшінші екпе лимфоциттерге әсер етіп, олар көп мөлшерде антидене шығара бастайды. Қазір Қытайда 1 миллиардтан астам адам толық вакцина салдырды. 90 айын соңына дейін 3 пен 11 жас аралығындағы балаларға екпе салуды аяқтау көзделіп отыр. Ел билігі індетпен күресте қатаң саясат ұстанады. Індеттің тарау ошағымен науқастармен жақын араласқан адамдар анықталып, жаппай тестілеумен карантин енгізіледі. Мамандардың айтуынша, осы шаралардың арқасында індеттің өршуі бір айда ауыздықталады. Ернат Мелісұлы, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24, Қытай. Елде терроризмді қаржыландыруға қатысы бар лауазымды тұлғалардың тізімі жауапты органдардың порталында жарияланады. Бұл қылмыскерлердің есеп шоттарын 24 сағат ішінде бұғаттау үшін жасалады. Бүгін Сенат депутаттары тиісті заң жобасын қабылдады. Енді лауазымды тұлғалардың қаржы және мүліктік операциялары күрделі тексерістен өтеді. Яғни құны 50 миллион теңгеден асатын үйді алып сататын азаматтар бақылауға алынады. Сондай құмар ойындар ойнап, ұтысы 1 миллион теңгеден асқандар да қаржы мониторинг агенттігінің назарында болады. Бұған дейін мұндай тексерістер тек шетелдік тұлғаларға ғана қатысты жүргізілетін. Жаңашылдық арқасында виртуалды валюта айналымы мен заңсыз жолмен алған
кірістерді анықтау мүмкін болады. Әзірге лауазымды тұлғалардың қатарына кімдер кіретіні белгісіз, бұл тізімді мемлекет басшысының өзі бекітеді. Соңғы 3 жылда елімізде ауа ластануының 1600-ден аса дерегі тіркелген. Соның 66 жағдайында қауіпті деңгей тіркеліпті. Жалпы Қазақстандағы 10 қаланың ауасы ең лас деп танылды. Олардың қатарында Ақтөбе, Атырау, Алматы, Балқаш, Жезқазған, Қарағанды, Нұрсұлтан және Өскемен бар. Ауаның ластануына негізінен ауыр өнеркәсіп орындарының жұмысы себеп. Сондай-ақ көмір жағу, су кәріздерінің ескіруі, тұрмыстық қалдық полигондарының экологиялық-санитарлық талапқа сай болмауы сынды бірқатар факторларда кері ықпалын тигізеді. Үкімет отырысында мәлім болғандай, экологиялық жағдайды жақсарту мақсатында 17 бағыттағы жол картасы әзірленген. Олар көмір өндірісі, энергетика, көлік логистикасы, өңдеуші өнеркәсіп, ауыл мен орман шаруашылықтары мен қоқысты өңдеу саласындағы өзгерістерді қамтиды. Алдағы 4 жылда Қазақстанда тұрмыстық қалдықтарды жағып, оны энергияға айналдыратын 6 зауыт құрылады. Олар Нұр-Сұлтан, Өскемен, Қарағанды, Алматы, Шымкент пен Ақтөбе қалаларында салынбақ. Бұл туралы үкіметтің кезекті отырысында экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серқали Брекешев мәлімдеді. Зауыттардың құрылысы келер жылы басталмақ. Осылайша 2025 жылға дейін қатты тұрмыстық қалдықты өңдеу үлесін 35%-ке жеткізу көзделіп отыр. Әзірге бұл көрсеткіш 20%. Ғарыштан түсірілген жазбаларға сәйкес Маңғыстау және Шығыс Қазақстан облыстарында бейбірекет қоқыс үйінділерінің көптігі анықталды. Бүгінде елдегі 3000 қоқыс полигонының тек 20% экологиялық және санитарлық талаптарға сай келеді. 2030 жылға қарай олардың барлығын талапқа сай ету міндеті тұр. Арал теңізінің құрған аумағына аэросебу әдісімен сексеуіл отырғызылмақ. Тың тәсілдің көмегімен ағаш отырғызу жөнінде Өзбекстан тарапымен өзара келісім жасалып, арнай жол картасы әзірленген. Үкімет отырысы кезінде құзырлы ведомство басшысы 100 мың гектар жердің әзірленгенін жеткізді. Жалпы бұған дейін 337 мың гектарға сексеуіл отырғызылған еді. 2025 жылға дейін бұл жер көлемін 1 миллион гектардан асыру жоспарда бар. Сөйтіп құм көшін тоқтатып, улы аэрозольдің таралуы тоқтатылмақ. Қазақстанның әуе отыны нарығында жағдай тұрақталды. Елде оның 37 мың тонна қоры бар. Осы айда отандық зауыттарда тағы 46 мың тоннасы өндіріледі. Бүгін энергетика министрі Мағзұм Мырзағалиев осылай деді. Сала басшысының сөзінше, ай сайынғы тұтыну көлемі 50 мың тонна. Сұранысты толық қанағаттандырып отырмыз. Сондықтан алаңдауға еш негіз жоқ. Бірақ басқа жанар жағармай түрлерінің қымбаттауы жалғасып жатыр. Бензин бағасы кейінгі күндері 3 теңгеге өсті. Мырзағалиевтің айтуынша, бұл жағдайға не себеп болғаны белгісіз. Мәселені анықтау үшін министр алдағы күндері өндірушілермен және жанар жағармай станциясы өкілдерімен кездеспек. Үш жылдың ішінде жаңағы бензиннің бағасы 15 теңгеге өскен екен үш жылдың ішінде. Дегенмен оған ешқандай жаңа кешегі осы баға өсудің ешқандай бір негіз жоқ деп айтуға болады. Неге десеңіздер, қазір бензиннің тапшылығы елде жоқ. Қажетті көлемде біздің мұнай өңдеу зауыттар сол жаңа бензинді шығарып жатыр. Өңірлерге сол жаңа бензин тасымалданады. Сондықтан да кешеден бастап біз осы мұнай өңдеу зауытымен жаңармай станциялармен кеше кездесіп, осы баға мәселесін біз қазір талқылап бастадық. Хабарымызды жалғастырамыз. Павлодар облысы Ақкөл ауданының орталығында бір қабатты жекеменшік үйде өрт шығып, 44 жастағы адамның мәйіті табылды. Құтқарушылар келгенде ағаш үй толық отқа оранды. Тілсіз жаумен күресуге жеке құрамның 8 маманы мен 2 техника бірлігі жұмылдырылды. Өрттің шығу себептері мен келтірілген шығын көлемін арнайы зертханалық топ өкілдері анықтайды. Оқиға орнына нөмір 18-ші өрт бекетінің мамандары шұғыл жетті. Барлау барысында өртеніп кеткен адамның денесі табылды. Өрт сөндірушілер далаға газ баллонын шығарды. Қызыл жалын шарпыған аумақ 80 шаршы метрге жетті.
Алматы облысында ел адам өз баласын 16 рет пышақтап өлтірмек болған. Жантүршігерлік оқыға кеше Іле ауданының Өтеген батыр ауылында болды. Түскі үшке таман үйінің қанжоса болып жатқан көрген атасы 10 жастағы немересіне жедел жәрдем шақыртқан. Аса ауыр халде ауруханаға түскен жеткіншекке шұғыл жағдайда операция жасалды. Ота сәтті өткенімен баланың жағдайы ауыр халде қалып отыр. Күдікті қазір қамауға алынып, оған қатысты Қылмыстық кодекстің 106-шы, яғни денсаулыққа қасақана зиян келтіру бабы бойынша іс қозғалды. Сот алды тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Оған қатысты сот психиатриялық сараптама тағайындалды. Бұлтартпау шарасын таңдау және оны психологиялық диспансерге орналастыру туралы мәселе шешілуде. Заттай дәлелдемелермен қылмыс құралы пышақ тәркіленіп, қылмыстық іс материалдарына қосылды. Қарағандыда заңсыз жолмен темекі сатқандар ұсталды. Олары облыс аумағында бірқатар шылымда акцизсіз саудалап келген. Күдіктілердің әрекетіне мемлекетке тиген шығын көлемі 149 миллион теңге. Қаржылық мониторинг агенттігі жедел іздестіру шаралары барысында 670 мыңнан астам қорап темекі өнімін тәркіледі. Оның жалпы құны 350 миллион теңге. Тергеу барысында заңға қайшы әрекетті Әзірбайжан азаматы өзге тұлғалармен бірлесіп жасаған анықталды. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматыда күн күрт суытып, түнімен қар жауды. Әрине, күз мезгілінде бұл табиғаттың тосын мінез танту емес, бірақ елді әбігерге салған анық. Көктайғақтан көшелердегі көлік қозғалысы тежеліп, кептеліс болды. Түннен бері 100-ден астам жол көлік апаты тіркелген. Түнгі сағат 3-6 нұрдағы жетпей пробка. Жарым түнде қаланың батыс кіреберіс жолындағы көрін сосындай болды. Онсызда кептелістен көз ашпай келе жатқан Алтын Орда базарының маңындағы қозғалыс қар жауған соң мүлдем жүрмей қалды деуге болады. Жауған қардың қалыңдығы 8 сантиметрге жетті. Дегенмен түнгі сағат 3:30-нан бастап қар күреу жұмыстары ұйымдастырылды. Қар жинауға 517 бірлік арнайы техника тартылды. Қысқа байланысты төтенше жағдайларды жоюға байланысты азаматтық қорғау күш пен құралдары жұмылдырған, оның құрамына 1250 жеке құрам және де 460 арнайы техника, сонымен қатар 10 электр станциялары, жылжымалы электр станциялары бар. Жалпы Алматыда жауын немесе қар жауса болды, жол көлік оқиғалары жиі болады. Қалалық полиция департаментінің мәліметінше түнде 104 жол көлік апаты тіркелген. Сондықтан тәртіп сақшылары жолда сақ болу керектігін айтып, жүргізушілерді көліктерін көктайғаққа дайындау керектігін ескерткен. Ауа райы күрт суытқанымен қаладағы жағдай тұрақты дейді төтеншеліктер. Осы түнге Алматы қаласы бойынша қар түсуіне байланысты ешқандай төтенше жағдайлар тіркелген жоқ. Автокөліктерде ағаштар мен бұтақтардың құлауы бойынша ақпарат 112 қызметі мен Алматы қаласының құтқару қызметінің 109 телефон желілеріне түскен жоқ. Барлық жағдай Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаментінің бақылауында. Қазгидрометтің болжамы бойынша бүгін түнде ауа температурасы минус 17 градусқа дейін төмендейді. Сол себепті мамандар тауға шықпаған жөн деп отыр. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабай, Хабар 24, Алматы. Елімізде жошы ұлысын зерттейтін ғылыми институт құрылды. Ұлы ғылыстың тарихы еліміз үшін аса маңызды. Жаңадан құрылып жатқан орталықтың мақсаты қоғамдық және гуманитарлық ғылымдар саласындағы ғылыми зерттеулерді жүзеге асыру. Жошы Моңғол империясының батысындағы жерлерді мұра еткен Шыңғыс ханның үлкен ұлы. Оның басқаруындағы аумақ Орталық Азияны жаулап алғаннан кейін едәуір кеңейді. Жошының кесенесі Жезқазғаннан солтүстік шығысқа қарай 50 шақырым жерде орналасқан. Парламент мәжілісінің депутаты Берік Әбдіғалиұлы ұлт ұясы Ұлытаудағы кесененің саяси және туристік маңызы зор екенін тілге тиек етті. Жошы ханның жалпы осы Алтын Орда кезінен зерттейтін ғылыми орталық ашылып жатыр, жалпы институт ашылып жатыр. Бұл да мұны тұрақты біздегі осы мамандарды жинап, сол жерлердегі біліктілігін арттырып, жұмыстарын ұйымдастыратын ғылыми орталық былайша айтқанда. Бізде ондай бұрын болған жоқ. Бізде жеке-жеке ғалымдар айналысты және үлкен біздің тарих институтындағы бір шағын бір бағыт ретінде. Оның саяси маңыздылығын біз бүгінгі күні алға басым бағыт ретінде анықтап жатырмыз.
Елордадан 700-ден астам азамат әскерге жіберілді. Жалпы бұл ел бойынша әскерлер қатарына 13 мыңнан астам адам шақырылған. Айта кетейік, бұл азаматтар әскерден босатуды немесе әскерге шақыруды кейінге қалдыру үшін онлайн режимде құжаттарын ұсынған. Бұрынғыдай атанларының шығарып салу мүмкіндігін қазір шамалы шектеп отырмыз. Жастарымыз осы әскерге шақыру комиссиясынан өтіп болғаннан кейін әскери бөлімдерге жөнелтіліп отырады. ПТР тестті жүргізу қазір екі рет қолға алынады. Біріншісі әскерге шақыру пунктінде, екіншісі әскери бөлімге келгеннен кейін, шамалы уақыттан өткеннен кейін тағы да ПТР тестін жүргіземіз. Осының нәтижесінде қарулы күштердің қатарына пандемияның ұшқыны әскери бөлімдерге жеткен жоқ. Женевадағы Кристис аукционда Мария Антуанеттаға тиесілі гауһар таспен әшекеленген бұйымдар қарашаның 9-ы сатылымға шықпақ. Ұйымдастырушылардың айтуынша 100-ден астам асыл таспен көмкерілген екі білезік саудаланады. Сарапшылар корольдік әшекелерді шамамен 4 миллион ақш долларына дейін бағалап отыр. Айта кетейік, Мария Антуанетта бұл білезіктерді 18-ші ғасырдың соңында иемденген. Оның қазастан кейін барлық бағалы заттар қазынаға табысталды. Индонезияның Сурабай қаласындағы зообақта мамандар жер бетінен жоғалып бара жатқан комодо айдаһар тәрізді кесірткінің санын көбейтуге ниетті. Мәселен, жаһандық климаттың өзгеруінен кесірткінің бұл түріне үлкен қауіп төнуде. Сарапшылардың болжамы бойынша ауа температурасы мен теңіз суының деңгейі көтерілуінен алдағы 45 жылда комодо айдаһарлары 30%-ке қысқаруы мүмкін. Ал қыркүйек айында халықаралық табиғатты қорғау одағы оларды қызыл кітапқа енгізді. Осылайша хайуанаттар бағының өкілдері климатты қорғау бойынша Глазго қаласында жиналған әлемдік көшбасшылардың назарын осы жануарларға аудармақ ниетте. Оңтүстік Кореяда карантин талаптары 1-ші қарашадан бері жеңілдеп, халық қалыпты тіршілігіне қайта орала бастады. Елде жаңа туристік бағыттар ашылып, осыған дейін қызмет еткен демалыс орындары толық қуатында жұмыс істей бастады. Тақырыпты осы елдегі меншікті тілшіміз Владислав Цой жалғастырады. Чиэксан ұлттық саябағы орналасқан Вонжу Кореядағы тау туризмінің орталығы. Сондай-ақ мұнда спорттық жүріс фестивалі өтеді. Бұл Кореядағы ең ұзын тау көпірі. Оның ұзындығы 200 метр. 100 метр биіктікте орналасқан нысан 2018 жылы Пёнчан олимпиадасы кезінде ашылған. Бір жыл ішінде мұнда 1 миллионнан астам адам келген. Бірақ коронавирус пандемиясы кезінде туристер саны 2 есе азайды. Көпірдің өзі ғана туристерді қызықтырмайды. Сондықтан жергілікті билік тағы 10 шақты жаңа нысан салуға шешім қабылдады. Олардың ішіндегі ең ауқымдысы 200 метр биіктіктегі ұзындығы 404 метрге жететін шыны көпір. Нысандардың құрылысы пандемия кезінде де тоқтаған жоқ. Құрылыс аяқталуға жақын, биыл аспалы жолдан басқаның бәрі ашылады. Мұнда бір жылда 3 миллион турист келет деген үміттеміз. Туристерді қызықтыратын тағы бір нысан – медиафасад. Ені 250 метр, биіктігі 70 метрлік Согымсан тауының бетінде жарық шоу көрсетіліп, оның жанында музыкалық субұрқақ жұмыс істейді. Жаңа туристік нысандардың құны 118 миллион доллардан асады. Індет жұқтырғандар саны азаймаса да, Вонжу мэриясы инвестицияны өте алатынына сенімді. Өйткені бұл қалаға Сеулден жүрдек пойызбен 1 сағатта жетуге болады. Ковид жағдайына шарласа да, Вонжу туристерді қарсалуға дайын. Өйткені барлық нысандар таза ауада орналасқан. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.